Елбасы Ақордада 5 мемлекеттің елшісінен сенім грамоталарын қабылдады. Енді Ливан, Украина, Бразилия мен Германия және Пәкістанның жаңадан тағайындалған дипломаттары екі ел арасын жақындатуға атсалыспақ. Президент елшілерге сәттілік тілеп, әріптестіктің басым бағыттарын сөз етті. Соның бірі көлік-логистика саласындағы ынтымақтастық. Бұл ретте мемлекет басшысы жуырда Ақтауда өткен 5-ші Каспий саммитінде қол қойылған конвенция теңіз маңындағы 5 елдің транзиттік әлеуетін арттыруға ықпал етеді деді. Ал жуырда салынған құрық порты Транскаспий бағытындағы жүк тасымалының тиімді логистикасын қамтамасыз етеді. Осы тұста Қазақстан өз өнімдерін әлемнің 120-дан аса еліне жөнелтіп жатқан айта кеткен жөн. Сауда-экономикалық ықпалдастықты тереңдетуге көптеген мемлекеттерге визасыз жүйенің енгізілгені ықпал етті. Осыған мән берген Нұрсұлтан Назарбаев кәсіпкерлер мен инвесторларды Астана халықаралық қаржы орталығының жұмысына, ал делегаттарды 10-11 қазан күндері өтетін діндер көшбасшыларының 6-шы съезіне қатысуға шақырды. Астана халықаралық қауіпсіздіктің айту мақсаты мен сириялық келіссөздердің тиімді өтуіне елеулі үлес қосып жүргенін білесіздер. Сонымен қатар, бүгінде Қазақстан Біріккен Ұлттар Ұйымы қауіпсіздік кеңесінің тұрақты емес мүшесі ретінде нәтижелі жұмысын атқарып жүр. Жуырда біз заманауи технологиялық инфрақұрылымды бар әрі үздік тәжірибелерге негізделген Астана халықаралық қаржы орталығын аштық. Сіздің елдеріңіздің осы қаржы орталығының жұмысына белсенді атсалысуға деп сенемін. Құрметті достар, бірлік пен татулықтың арқасында еліміз биік белестерді бағындырып, қарқынды дамып келеді. Сыртқы факторларға қарамастан микроэкономикалық тұрақтылық қамтамасыз етіліп, 4% көлемінде тұрақты өсу үрдісі сақталып отыр. Қазақстан жаңа жағдайда бейімделіп, дәйекті реформалар жүргізуді жалғастырып келеді. Заманауи талаптарға сай болу үшін цифрландыру және адами капитал сапасын арттыруға бағытталған мемлекеттік жобалар жүзеге асыруда. Осыған орай елімізде қолайлы инвестициялық ахуал қалыптастырып, шетелдік озық технологиялар мен капиталды тарту көзделіп отыр. Қазақстан көршілес елдермен сондай-ақ Еуропа, Азия арасындағы нарықтық қатынастарды жандандыру үшін заманауи инфрақұрылым қалыптастырды. Ал елшілер Қазақстан мен әріптестіктің көкжиегін одан сайын жандандыра түсуге мүдделі екенін жеткізді. Мәселен, Украина мен арадағы сауда айналымы былтыр 19% артқан. Елімізде 1000-ға жуық бірлескен кәсіпорын жұмыс істейді. Бразилиямен де ынтымақтастық бекемделе түсуде. Биыл елдеріміздің арасында дипломатиялық байланыстың орнағанына 25 жыл. Германияда 6 миллиард еуро болатын сауда саттық көлемін 2 есе арттыруға ниетті. Ливан мемлекеті де инвестициялық байланыстарды нығайтуды көздейді. Пәкістан болса, Шанхай ынтымақтастық ұйымына қосылу кезінде Қазақстанның көрсеткен қолдауына дән риза. Сейчас мы принципиально работаем над тем, чтобы біз Қазақстанмен саяси диалогты жандандырғымыз келеді. Біздің парламенттің бірінші вице-спикері жуырда сіздердің елдеріңізге сапар жасауды жоспарлап отыр. Біз әріптестеріміздің басым бағыттарын талқылап, жол картасын түзетін боламыз. Әрине, сауда-экономикалық байланысты нығайтуда маңызды. Ал мәдени-гуманитарлық байланыстарды айтар болсақ, биыл Қазақстан президентінің Днепро-Держивинск қаласында оқығанына 60 жыл болды. Бұл ретте біз сол кезең суреттелген кітап шығаруды жоспарлап отырмыз. Между нашими странами. Қазақстан мен Германия арасындағы тауар айналымы 6 миллиард еуродан асады. Бірақ біз өз мүмкіндіктерімізді толық пайдаланып отырған жоқпыз. Ауыл шаруашылығы, химия, машина жасау саласындағы әріптестікті жандандыру керек. Нәтижесінде алдағы жылдары арадағы алыс-берісті 10 миллиард еуроға дейін жеткізуге болады. Біз инвесторларды осында іске асып жатқан жобаларға тартып, Қазақстанның көлік хабы ретінде дамуына атсалысуға әзірміз. Aos laços de cooperação e amizade entre nossos países. Мен Қазақстанның мүмкіндіктерін Бразилияға таныстыру бағытында көбірек жұмыс істейтін боламын. Әсіресе ауыл шаруашылығы, баламалы энергетика және мәдени-гуманитарлық бағыттағы әріптестікті тереңдете түсуге атсалысамын.